Сәлеметсіндерме, математика сабағын жалғастырамыз. 134-ші сабақ, 3-ші сынып. Сабамыздың тақырыбы бекіту, бөлім су тіршілік көзі, бөлімше судың өсімдіктер үшін маңызы. Сабақтың мақсаты сен 3 таңбалы санды 1 таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмін қолданасың. 1-ші есеп, есептеуді баған түрінде орында. 1-ші жолдағы есептеулердің мәнін өсу ретімен, ал 2-ші жолдағы есептеулердің мәнін кему ретімен жаз. Қандай мақал жазылғанын оқы, мақалдың мағынасын түсіндір. Демек, бұл жерде есептің 1-ші қатарындағыны біз өсу ретімен, ал 2-ші қатарының шыққан мәнін кему ретімен жазып, мақалды шығаруымыз керек. Демек, 102 көбейтілген 4, 408, 103 көбейтілген 3, 309, 808 бөлінген 2, 404, 606 бөлінген 3, 202. Демек, өз өретімен қоямыз 202, ең кіші сан 309, 404, 408, сулы жер, нулы жер деген мақал шықты. Ал енді 103 көбейтеміз 2-ге 206. 408 бөлінген 4, 102, 505 бөлінген 5, 101, 204 көбейтілген 2, 408. Енді біз кему ретімен жазамыз. Ең үлкен сан 408, 206, 102, 101. Бұлақты жер, тұрақты жер. Екінші есеп өздігінен жұмыс. Есептер бойынша өрнектер жаз, олардың мәнін тап. А нұсқасы көше бойындағы бір көшетті суғару үшін 9 литр су қажет. Осындай 101 көшетті суғару үшін неше литр су қажет екен? Демек, 101-ді 9-ға көбейтеміз, 909 литр су қажет екен. Ән нұсқасы, саябақтағы бір гүлзарды суғаруға 304 литр су жұмсалады. Осындай 2 гүлзарды суғару үшін неше литр су қажет екен? Демек, 2-ні 304-ге көбейтеміз, 608 литр су қажет екен. Б нұсқасы бөлме өсімдіктерін суғару үшін 5 литрлік 3 ыдыс және 10 литрлік 2 ыдыс су жұмсалды. Бөлме өсімдіктерін суғару үшін барлығы неше литр су жұмсалды? Демек, біз 5-ті 3-ке көбейтеміз 15 литр, 10-ды 2-ке көбейтеміз 20 литр, 15-ке 20-ны қосамыз. Барлығы бөлме өсімдіктерін суғару үшін 35 литр су жұмсалды. 3-ші есеп. Бағбан ұзындығы 4 метр және ені 2 метр болатын учаскені тормен қоршауы қажет. Оған неше метр тор қажет болады? Егер осындай учаскені суғару үшін аптасына 1 метр квадратқа 100 литр су жұмсалатын болса, онда осы учаскені суғару үшін аптаса неше литр су қажет болады? А. Ұзындығы 4 метр, ені 2 метр, демек 1 метр квадрат 101 литр су дедеді. Демек, біз ұзындығын ен қосып 2-ге көбейтеміз. Демек, 6, 6-2-зі 12 метр, 12 метр, 8-ді көбейтеміз 101-ге 808 литр су қажет екен. 4-ші есеп. Өрнектер бойынша есептер құрастырып, оларды шығарыңдар. Теңбіл күл көшеті 1 көшет 302 теңге. Шырай күл көшеті 1 көшет 102 теңге. Демек, бұл жерде теңбіл күл 302 теңгеден 2 көшет қажет. Шырай күл 102 теңгеден 3 көшет. Демек, 302-ні 2-ге көбейтеміз 604 теңге. Теңбіл күл шырай күлден 102 теңгеден 3 көшет. 306. 604-ке қосамыз 306-ны, барлығы 910 көшетке 910 теңге төленді. Ән нұсқасы теңбіл күл 302 теңгеден 3 көшет, ал шырай күл 102 теңгеден 4 көшет. 302-ні 3-ке көбейтеміз 906, 102-ні 4-ке көбейтеміз 408. Енді қайсысы артық? Демек, 906-тан 408 аламыз, 498 теңге артық. Шырайгүл көшетіне қарағанда, теңбіл көшетіне 498 теңге артық жұмсалды. 5-ші есеп салыстыр. Бұл жерде әріпті салыстырулар берілген, әріпті өрнектер берілген.
А қосу Б 308-ге бөлеміз. Бұл жерде 308 А азайту Б. Демек, бұл жерде 308 бөлінген А азайту Б артық екен. С қосу Д бөлеміз 8-ге. С қосу Д тең көбейтем 8. Әрине көбейту артық. 6-шы есеп есептері шығар. А нұсқасы баққа алма көшеті 130, алма көшеті алмаға қарағанда 2 есе артық, алмұрт көшеті отырғызылды. Алма мен алмұрт қанша болса, сонша сабдалы көшеті отырғызылды. Демек, ең алдымен алмұртты шығарып аламыз, 130-ді 2-ге көбейтсек 260. Алмұрт көшеті көбірек отырғызылған, 130-ға 260 қосаңыз, 390 көшеті шабдалы. Демек, бақшаға 390 шабдалы көшеті отырғызылды. Ән нұсқасы есепті санды деректермен толықтырып, оны шығар. Демалыс бағына 200 көшет, қайын көшет отырғызылды. Қайын көшетіне қарағанда, қарағай көшеті 2 есе кем көшет отырғызылды. Қайын және қарағай көшеттері қанша болса, сонша терек көшеті отырғызылды. Демалыс бағына неше терек көшет отырғызды, демек 220-ны бөлеміз 2-ге, есе кем болса бөлеміз. 100 көшет отырғызылған қарағай көшеті. 200-ге 100-ді қоссақ, 300 көшет терек көшеті отырғызылған екен. 7-ші есеп досыммен ойна. Әр сандықшадан бір-бір бөлінектен алып отыр. Оларды қос, алынған бөлінектерді жаз. 5 минут ішінде кім көп есептеп үлгерді. 3 көбейтеміз 3-ке 309, 46 көбейтеміз 398, қосамыз 447-ге тең. 404 бөлінген 2, 202, 202-ге 600 қосақ, 802-ге тең. 8-ші есеп, өзеннен сыйымдылығы 9 литр және 5 литр болатын шелектердің көмегімен 6 литр суды бидонға қалай құйып алуға болады. 5 литрді толтырамыз, 9 литрге құямыз, тағы да 5 литрді толтырамыз, 9 литрге құямыз, 1 литр артық қалады, қалған 1 литрді бидонға құямыз, 5 литрді толтырамыз, бидондағы 1 литрге қосамыз, 6 литр болады. Сабамыз аяқталды, сау болыңыздар!